Баста аппараттық арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Жансая Қожахмет армысыздар. 2020 жылы заң жобаларын енгізу мерзімдері бұзылған жағдайда тікелей бірінші басшылардың жауапкершілігі қаралады. Бұл туралы заң жобалау жұмыстарының 2019 жылға арналған жоспарының орындалу барысы. Және 2020 жылға арналған жоспар жобасын қараған үкімет отырысында премьер-министр Асқар Мамин айтты. Биылғы жылдың жоспарына 32 заң жобасы кірді. Олардың барлығы парламентке енгізілді. Әзірленген заң жобасы жобалардың арасында педагог мәртебесі туралы заң, халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі мен экологиялық кодекс бар. 2020 жылға арналған жоспар жобасына өзекті және маңызды мәселелерді шешуге, елбасы мен президент тапсырмаларын орындауға 17 заң жобасы енгізілді. Яғни жаңа заң жобалары әзірленеді. Оның ішіне ардагерлер туралы, өсімдіктер әлемі туралы және қолданыстағы заңнамаға өзгерістер енгізуді көздейтін тағы да басқа бірқатар заң жобалары кірген. Үкімет басшысы тиісті тұлғаларға заң жобаларының сапалы орындалуын міндеттеді. Заң жобаларын енгізу мерзімдерін сақталуын қамтамасыз етіп, заң жобаларын сапасына асар назар аудару қажет. Мемлекет органдарын бірінші басшыларына заң жобалау жұмысын жеке бақылауға алуды тапсырамын. Бұдан былай жоспарлы заң жобаларын енгізу мерзімдері бұзылған жағдайда тікелей бірінші басшылардың жауапкершілігі қаралатын болады. Сондай-ақ үкімет басшысы демалыс күндері барлық мемлекеттік құрылымдар мен облыс әкімдеріне жаңа жыл мерекесінде қауіпсіздік шараларын арттыруды тапсырды. Алдағы мереке күндері өңірлердің әкімдері барлық қызметтердің кезекшілік кестесін қатаң сақтау қажет. Жылумен және электрмен жабдықтау тұрақты болу керек. Алдын ала болжам бойынша қаңтар айында қатты аяздар күтілуде. Сондықтан барлық параметрлер нормаларға сәйкес болу тиіс. Әкімдер жылыту маусымын жеке бақылауды ұстау керек. Қаңтардың 10-ына дейін ұшақ апатын тексеру жұмыстарының алдын ала нәтижесі жарияланады. Қара жәшіктің мәліметтері дәл сол кезде белгілі болмақ. Премьер-министрдің орынбасары Роман Склярдың айтуынша, жәшік қатты бүлінбеген, сондықтан жазбаны анықтау кезінде аса қиындық болмайды. Мемлекетаралық авиация комитетіндегілер мереке күндері де жұмыс істеп, мәліметтерді уақытында тапсыратындарын айтқан. Ал ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев тергеуге сәйкес әзірге үш нұсқаның бар екенін айтады. Біріншісі экипаж қателігі болуы мүмкін, екіншісі ұшақтың техникалық ақаулығы. Соңғысы әуежайдың навигациялық қызметінің қателігі. Қазір 6 техникалық сараптама жүргізіліп жатыр, ұшақты жасаған зауыттың мамандары да келген. Дегенмен апаттың нақты себебін тексеру толық аяқталғаннан кейін белгілі болады. Жыл басынан бері елді елең еткізген ішкі оқиғалар аз болған жоқ. Әсіресе мемлекетіміздің саяси өмірінде жаңалық көп. Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев 2019 жылдың басты оқиғаларын жіпке тізіп шықты. Тарих қойнауына еніп бара жатқан 2019 жылы еліміздің саяси өмірінде бірқатар елеулі өзгерістері болды. Астананың атауы өзгерді. Қоғаммен билікті байланыстыруы тиіс ұлттық қоғамдық кеңес құрылды. Бастысы, тәуелсіз Қазақстанның тарихында алғаш рет мемлекет басшысы ауысты. 2019 жылдың 19 наурызы сағат тілі 19:00-ді көрсетіп тұр. Дәл осы уақытта Нұрсұлтан Назарбаев өзінің үндеуі арқылы президенттік өкілеттігін тоқтататынын жариялады. Әрине, бұл оңай шешім емес. Биыл еліміздің ең жоғарғы лауазымдағы қызметімді атқарып келе жатқаныма 30 жыл толады. Президенттің өкілеттігі мерзімінен бұрын тоқтатылған жағдайда оның өкілеттігі қалған мерзімі аяқталғанға дейін Сенат төрағасына беріледі. Осылайша еліміздің конституциясы бойынша тұңғыш президенттің орнын сол кездегі Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев басты, ал ертеңінде ол Қазақстан халқына адал қызмет етемін деп ант етті. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан республикасының конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарына кепілдік беруге, Қазақстан Республикасы президентінің өзіме жүктілген мәртебелі міндетін
адал атқаруға салтанатты түрде ант етемін. Қазақстанның жаңа президенті аймақтарды аралап, ел жағдайымен танысқан соң, сәуір айындағы халыққа үндеуінде 9 маусым күні кезектен тыс президенттік сайлаудың өтетін жариялады. Орталық сайлау комиссиясының дерегі бойынша Нұр Отан партиясының атынан сайлауға түскен Қасым Жомарт Тоқаев 70,96% дауыс жинап, жеңіске жетті. Бұл үлкен өзгеріс жалпы қоғамның, мемлекеттің саяси, экономикалық, әлеуметтік, мәдени дамуына зор ықпал ететін оқиға. Сондықтан әрине президент Тоқаевтың сайлануы ол жыл оқиғасы деп есептеуге болады. Ал 20 наурызда өткен парламент палаталардың бірлескен отырысында Астана атауы Нұрсұлтан болып өзгерді. Осыған дейін бұл бастама сан мәрте көтерілсе де депутаттар тиісті заң жобасын дәл осы күні қабылдады. Еске салайық, 1998 жылы мемлекет басшысының жарлығымен Ақмола атауы Астана деп өзгертілген еді. Сенаттан қатысып отырған 43 депутат, жақтағандарда 43. Мәжілістің 102 депутат қатысып отыр, 102 депутат жақтағандар. Сонымен құрметті әріптестер, тарихи шешім қабылданды. Сарапшылардың дені Қасым Жомарт Тоқаев әлеуметтік салаға айрықша көңіл бөліп отыр деген пікірді ұстанады. Президент жанынан құрылған ұлттық қоғамдық сенім кеңесі соның бір дәлел іспетті. Оның құрамына түрлі саланың тізгінін ұстаған мамандармен қатар қоғам белсенділері де енді. Жуырда кеңестің екінші отырысы өтті. Жиында шетелден тартылатын жұмысшыларды азайту, атаулы әлеуметтік көмекті жетілдіру, әлеуметтің әлсіз тобына жататын отбасыларды қолдауға қатысты бірқатар мәлімдеме жасалды. Олардың алды жүзеге асып үлгерді. Қасым Жомарт Тоқаев президентіміздің осы әлеуметтік салаға ерекше назар аударуы. Оның ішінде көптеген әлеуметтік бағдарламалар, әсіресе бұл мәселе туралы президенттің 100 күндігінде арнайы айтылды. Ең бастысы мынау көпбалалы отбасыларға көмек көрсету, яғни сонымен қатар жастар мәселесі. Қазақстандағы жастар жылды аяқталып қалды. Алайда бұл оларға көрсетілетін қолдау тоқтайды деген сөз емес. Енді мемлекеттік бағдарламалар мен жобалар волонтерлар жылы аясында жалғасады. Осы уақытқа дейін 3000-ға жуық жас маманға жалдамалы пәтер берілді. 5000 азамат мемлекеттен грант алып жас кәсіпкер атанды. Ал келер жылы студенттердің шәкіртақысы 25%-ке көбейеді. Нұршапағат Несіпбаев, Әділ Ғазы Төлеміз, Хабар 24. Биыл ел есінде қалған елеулі оқиғаның бірі кезектен тыс өткен президенттік сайлау. Бұл науқанға еліміз тыңғылықты дайындалды. 7 бірдей үміткер саяси аламанда бақ сынады. Шетелден 100 деген байқаушы келді. Біздің арна осы тарихи оқиғаны таспалап 21 сағат бойы тікелей эфирде тоқтаусыз хабар таратты. Бұл сөзсіз рекорд. Бастақпарат қарнауы жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы таң. Тотас елдің таңдау жасайтын кезі. Бұл күні тілшілер қауымыда аяққа тік тұрып қызмет қылды. Алғашқы хабарды таң сәріден тарата бастадық. Біз бұл орталыққа осыдан жарты сағат бұрын келдік. Мамандар қызу жұмысқа кірісіп кеткен екен. Күннің көзі көрінгеннен жұрт сайлау бөлімшелеріне жаппай ағылды. Жасы да бар, жасамысы да бар. Сол көпшілік арасынан мінберден сөз сөйлеп жүргендерді де байқадық. Дауыс беру жәшігіне өзінің билеттерін салып жатыр. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Міне, үкімет басшысы да өзінің азаматтық таңдауын жасады. Ел шебін жаудан қорғап жүрген сарбаздар да бұл науқаннан қалыс қалмады. Барлық сала қызметкерлері жұмылды. Тіпті өнерпаздар да өз үлестерін қосуға келді. Өзге мемлекетте жүрген отандастарымыз енжарлық танытпады. Шетелдегі тілшілеріміз ондағы дауыс беру процесінің қалай жүріп жатқанын үздіксіз хабарлап отырды. Аймақтағы әріптестеріміз де дамыл таппады. Әр өңірден Ақжолтай ақпар жеткізумен болды. Нұрбек, қайырлы күн. Жалпы қалада қанша сайлау учаскесі жұмыс жасауда, дауыс беруші азаматтардың саны қанша? Қайырлы күн, Марал. Шымкент шаһары республикалық маңызы бар қала мәртебесін алғалы президент сайлауына алғаш рет қатысып отыр.
Журналистердің жүрмейтін жері жоқ. Перзентханаға дейін барды. Тікелей эфирге қосылып, соңғы мәліметтермен бөлісіп жатты. Сондай сәттің бірінде жүкті келіншектің толғағы келмесі бар ма? Бұл салтанат есімді азаматша, міне өзінің саяси азаматтық таңдауын жасап жатыр. Ал құтты болсын, сайлауға енді баланы сіздерге кішкене қиын болып тұр, одан да біз кедергі жасамай қоямыз. Орталық сайлау комиссиясының мүшелері сағат сайын брифинг өткізді. Өзге елден келген журналистер біздегі саяси науқан жөнінде жарыса жазып жатты. Осындай қарбаласта дауыс беріп үлгерген әріптестеріміз бар. Мен өз дауысымды, болашағымыз баянды, келешегіміз кемер болу үшін бердім. Сонымен дауыс беру аяқталды, ел сілті дейтінді. Бірақ тілшілер қауымы тыншымат. Студияда сарапшылармен тілдесті, сол күні болған оқиғаларды саралап жатты. Дауыс берудің алдын ала нәтижесінде алғашқылардың бірі болып, қалың көпшілікке жария қылдық. Экзит пул нәтижесі бойынша президент сайлауында кандидаттардың қанша дауыс жинағаны жарияланды. Мұқым жұрт бас партия атынан бағын сынаған Қасым Жомарт Тоқаевқа сенім артты. Ел басқаруға лайық деп таныды. Санасақ 21 сағат бойы тікелей эфирде тоқтаусыз хабар таратқан екенбіз. Бұл сөзсіз рекорд. Дастан Сейілханұлы, Самат Әубәкір, хабар 24. Биыл еліміздің көп векторлы сыртқы саясаты өз жемісін берді. Қазақстан әлемдік қауіпсіздік және экономикалық ынтымақтастық үдерістеріне тұрақты атсалысты. Астана процесінің бірнеше раундын өткізіп, Сириядағы шиеленістің шешілуіне өзіндік үлес қосты. Тағы бір маңызды оқиға Еуразиялық экономикалық одақтың мерейтойлық саммитіне ұйытқы болды. Сирия Араб Республикасындағы азаматтық соғыс отының тұтанғанына биыл 8 жыл. Осы уақыт аралығы Шам елінің халқы үшін ең бір зұлматты әрі нәубетке толы кезең болды. Қаншама жан мерт болып, бейбіт жұрт бас сауғалады. 8-ші әлемдік қауымдастықтың Сирия мәселесіне деген алаңдаушылығы артты. Қазақстан да қарап қалған жоқ. Қарсылас тараптарды бітімгерлікке шақыратын Астана процесіне ұйытқы болды. Конституциялық кеңес осы жерде жұмыс істеп құрылып, сол қазір енді нақты мемлекеттің алдына қойған мақсаттарын жүзеге асыруына жауапты. 14-ші раундта көтерілген мәселелердің бірі осы Сирияның территориясындағы өндірілетін мұнайдың үкіметке тиесілі екендігі жайлы айтылды, және де осы Сирияға байланысты Израиль мемлекетінің яғни әскери шабуылдары айыпталды. Сирияда бір-бірімен қарсыласушы негізгі төрт тарап бар десек, олары биліктің жақтастары, қарулы оппозиция, күрдтер және Ирак пен Левант лаңкестік ұйымы. Әрқайсына сырттан тұрақты қолдау көрсетіліп, әлемдік державалардың теріс ықпалы сезіліп келеді. Сондықтан Сирия мәселесі аймақтық деңгейден асып, жаһандық сипат алды. Демек, Шам еліндегі шиеленісті бірлесіп шешу қажет. Осы мақсаттағы Астана процесінің келесі раунды 2 айдан кейін өтуі тиіс. Қазақстан құрлықтағы тек қауіпсіздік қана емес, экономикалық үдерістер де қозғаушы күші. Соның бірі Еуразиялық экономикалық одақ. Интеграциялық бірлестікке биыл 5 жыл. Осы уақыт аралығында көші-қон, еркін тауар және қызмет алмасу, тиімді нарық құру бастамалары жүзеге асты. 2019 год ознаменовался и пятилетием создания Евразийского экономического союза. 2019 жыл Еуразиялық экономикалық одақтың мерейтойлық саммитімен тұспа-тұс келді. Осы жиын елордамызда өтіп, тұңғыш президентіміздің өлшеусіз еңбегі бағаланды. 1994 жылы елбасы Мәскеу мемлекеттік университетінде лекция оқып, өз идеясын жария еткен болатын. Арада 25 жыл өткенде сол бастама толыққанды жүзеге асқанын көріп отырмыз. Таяуда Санкт-Петербургте өткен саммитте де осы жайт ерекше атап өтілді. Еліміз биыл АҚШ, Ресей, Еуропалық одақ және Азия мемлекеттерімен де ынтымақтастығын нығайтты. Сан түрлі келіссөздер жүргізіліп, келісімдерге қол қойылды. Президент 12 мәрте шетелге шықты. Өзбекстан, Қытай, Қырғызстанға мемлекеттік және Ресей мен Германияға ресми сапар жасалды. Еуразия құрлығының түкпір-түкпірін былай қойғанда, Солтүстік Американың ғана емес, дүние жүзінің алпауыты АҚШ-қа да табан тіреді. Сондай-ақ 9 халықаралық жиынға қатысты. Елге қосымша инвестиция тартылып, ұзақ мерзімді стратегиялық байланыс орнады. Рауан Мыңбаев, хабар 24.
Елімізде әрбір екінші ипотекалық несие тұрғыны құрдыс жинақ банкі жүйесі арқылы алынған. Өткен айда қазақстандықтардың ипотекалық қарызы рекордтық көрсеткіштерге жетіп, 1,5 триллион теңгеден асты. Тақырыпты экономика жаңалықтарының шолушысы Ғазиза Мұхамеджанова тарқатады. Ғазиза, сіз эфирдесіз. Рахмет, Жансая. Қазақстандықтардың ипотекалық қарызы бір жылда шамамен 35%-ке өскен. Ал банктік неселердің жалпы көлемі өткен жылға қарағанда тек 5,7%-ке ұлғайған. Тақырыпты сәлден соң жалғастырамыз. Финпром сарапшыларының хабарлауынша, Қазақстанның несие нарығының дамуында ипотеканың орны бөлек. Ал ипотеканың өркендеуіне бірінші кезекте тұрғын үй құрылыс жинақ банкі негіз болып отыр. Ұлттық банк ақпаратына сай, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің берген қарызы 960 миллиард теңгеден асты. Бүгінде ипотекалық қарыздардың жартысынан көбі осы банктің еншісінде. Айта кетейік, 10 жыл бұрын бұл көрсеткіш тек 6%-ті құраған. Соңғы 10 айдың өзінде тұрғын үй құрылыс жинақ банкі 438 миллиард теңгеден астам соммаға қарыз берген. Бұл баспана құрылысына және оны сатып алуға берілген ипотекалық несиелердің 65%-ін құрайды. Қазақстан бір жылда Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне 138 миллион доллардан астам инвестиция құйған. Одақтың статистикалық деректеріне сәйкес еліміз Ресейге 158,1 миллион доллар, Беларуське 2,1 миллион доллар бағыттады. Ал Қазақстанға тартылған қаржыға келсек, ең көп инвестиция құйған Ресей 425,8 миллион доллар. Одан кейін Беларусь 13,9 миллион доллар, Қырғызстан 3,3 миллион доллар. Осылайша Қазақстанға құйған қаржы көлемі 442,9 миллион долларды құрады. Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасында ең көп инвестиция тартқан Беларусь, Ресей және Армения елдері. Әлемдегі ең ірі интернет-дүкен Amazon.com сайты 90 айында мерекелік сатылымдардың рекордтық көрсеткішін тіркеген. Жаңа жыл қарсаңында олар миллиардтаған тауар сатқан. Бұл жаңалықтан кейін Amazon.com акциялары 1,7%-ке өскен. Сайттағы жеткізу мерзімі бір күнді құрайтын тауарлар саны 4 есе артқан. Сонымен қатар Amazon Prime ақылы қызметіне 5 миллион жаңа тұтынушы тіркелген. Осылайша компанияның электронды сауда көлемі өткен жылдың мерекелік кезеңімен салыстырғанда еселеп артқан. Ең танымал тауарлар тізімінде Echo Dot құралдары мен теледидарға арналған қондырғылар. Бүгін Тесла Қытайда жасалған автокөліктерін айналымға енгізеді. Бұл электромобильдер нарығындағы Илон Маск компаниясы үшін маңызды кезеңдердің бірі. Құны миллиардтаған доллар болатын Шанхайдағы Тесла зауытынан шығарылған 15 жаңа седандардың компания өкілдері тасымалдайды. Кәсіпорынның атқарушы директоры Илон Масктың айтуынша, қытайлық зауыт электромобильдер нарығына және жалпы көлік өндірісіне тың серпін береді. Сонымен қатар ол модель 3 темір тұлпарлары жергілікті электромобильдер мобильдермен бәсекеге қабілетті болады деген сенімде. Бұған қоса Тесланың Шанхайдағы зауыты жылына кем дегенде 1000 көлік шығарады деп күтілуде. Соңғы ақпарат. Қазақстан қор биржасындағы доллар құны 380 теңге 44 тиынға тең. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 381 теңгеге сатып алуға болады. Мендегі жаңалықтар легі осындай. Жансая, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Экономика жаңалықтарына шолу жасаған әріптесім Ғазиза Мұхамеджанова. Арнамыздан алыстамаңыздар. Алда баспасөзге шолу айдары бар.
City Carpet Клемдер орталығымен өзіңізге әдемі әрі жайлы жағдай жасаңыз. Қазақстандағы таңдаулы клемдерді City Carpet сауда үйінен табасыз. Иран мен Түркияның сапалы клемдері де осында. Парсы, түрік, қол өнер шеберлерін ең әсем тауарларын сатып алуға асығыңыз. Сіз үшін барлық жағдай жасалған. Несиеге және бөліп төлеуге де болады. Қазақстан бойынша жылдам жеткізуде қарастырылған. Жалғастырамыз. Қызылорда облысы бюджетінің 50% әлеуметтік салаға бөлінеді. Сәйкесінше, өңірдегі құрылыс көлемінің басым бөлігі әлеуметтік нысандардың үлесінде. Ағымдағы жылы білім, денсаулық, мәдениет және спорт саласы бойынша 25 көпбейінді кешен құрылысы басталып, 12-сі пайдалануға берілді. Жалпы Сыр өңіріндегі құрылыс қарқынын тілші бағамдап көрсін. Соңғы жылы ашылған нысандардың көлемі жағынан ең үлкені жастар орталығы. Сырдарияның сол жағалауына орналасқан сәулетті кешен дарынды өнерпаз өрендердің бас қосу алаңына айналды. Жастар орталығына қазіргі таңда өзінде 40 мыңға жуық жас игілігін пайдаланды. IT кітапхана, фитнес залы, мәжіліс зал, әртүрлі бағыттағы іс-шараларды ұйымдастыратын арнайы залдар қамтылған. Яғни бұл дегеніміз жастарға мемлекеттің үлкен қолдауы. Ағымдағы жылы 10 білім нысанының құрылысы жүргізіліп, жартысы аяқталды. Республикалық бюджетке салынған Жаппасбай Батыр көшесіндегі 600 орындық мектеп жуырда ел игілігіне берілмек. Құрылыс өзі негізі 2 жылға есептелген, өткен жылы басталды. 5 жыл соңы пайдалануға қабылдаймыз деп жасап отырмыз. Бүгінгі күнге 49 миллион ақшасы, 5% ақшасы қалды, қалған ақшасының бәрі игерілді. Бүгінгі күні сол құрал жабдықтарын тасымалдау, монтаждау жұмысы жүргізді. Жыл соңына шейін аяқтап береміз. Жаппасбай Батыр көшесінде көп қабатты үйлерде қазір балабақша жоқ. Соларға мына саяхат мөлтек аудан 600 орындық мектеп, соның барлығы келесі жылы басталады деп күтіп отырмыз. Енді басқа да аудандарда бар құрылыстар. Енді келесі жылдың жоспары биылғы жылдан төмен болмайды. Құрылыстағы негізгі облигациялар тұрғын үй нарығына тиесілі. Соңғы жылдары облыс орталығында 15 жаңа шағын аудан бой көтерді. Биылдың өзінде 46 көпқабатты үйдің құрылысы жүргізіліп, қызылордалықтар 720 мың шаршы метр тұрғын үйге қоныстанды. Қорқыт атында Қызылорда мемлекеттік университетінің осыған дейін ғалымдар үйінде тұрып келдім. Міне енді осы өз пәтеріме жетіп қуанып жатқан жағдайымыз бар. Қос баланың әкесімін. Жастар жылында осындай өзіме үлкен қуаныш болып жатыр. Осыншама уақыт күттім бұл пәтерді. 2016 жылдан бастап салымшысы болып келемін. Бұған дейін мен жалдамалы пәтерде тұрдым. Қазір қолым жетіп жатыр. Үлкен рахмет, әр қазақ баспаналы болсын. Қаржыны жинақтап, бүгінгі күнге дейін осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Нұрлы жер бағдарламасы арқылы пәтерге қол жеткіздім. Өзіме ұнаған қабаттан үш бөлмелі пәтер кілтін алып отырмыз. Мемлекетіміз осындай бағдарламаларды әрқашанда жасап, халыққа көп көмегі болып отыр бұндай бағдарламамен. Құрыш қолды құрылысшылар келесі жылда жұмыссыз қалмайды. Өңірде 31 нысан бой көтермек. Оның ішінен Сырдария сол жағалауына түсетін драмтеатр, жабық стадион және аурухананы ерекше атап өтуге болады. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, хабар 24.
Атырауда қатты тұрмыстық қалдықтарды жинау, тасу және көму қызметінің тарифі көтерілу мүмкін. Баға өзгерген жағдайда көпқабатты үйдің тұрғындары қоқыс шығаруға. Бір адам үшін айына 296 тенге 98 тиын, ал жеке сектор иелері 323 тенге 44 тиын төлейтін болады. Бұл қазіргі тарифтен 3 есе көп. Арнаулы автобаза серіктестік өкілдерінің айтуынша, бағаны көтеру арқылы жаңа жұмыс орындарын ашу, қызметкерлердің жалақысын 10%-ке арттыру және ескірген техниканы жаңасына ауыстыру жұмыстары жүргізілмек. Тарифтің көтерілу туралы бағамы бұл тек қана ұсыныс. Бұл ретте біз тұрғындардың пікірімен пікір алмаспай, олардың ойын тыңдамай бірден тариф көтеру бағамын енгізбейміз. Алдағы уақытта қазірдің өзінде қоғамдық талқылау жұмыстары жүріп жатыр. Әртүрлі әлеуметтік желілердің барлығына осындай ұсыныс жұмыстары жүргізіліп жатыр, насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр, түсінік жұмыстары. Осылардың барлығын қорыта келе, бұның тарифтің көтерілуі немесе көтерілмеуі мәслихатта белгілі болады. Ендігі кезек баспасөзге шолу айдарында әріптесім Қорған Төреғожа қазақ басылымдарында жарияланған жаңалықтармен бөлсет. Сонымен Қорған, қандай ақпарыңыз бар, эфирдесіз? Рахмет, Жансая. Павлодарда тұрғын үйлердегі лифтлердің 73%-ы тозған. Қытай ең үлкен зымыранын ұшырды. Головкин мен Канело арасында өтетін үшінші жекпе-жектің уақыты белгілі болды. Аталған тақырыптарды қазір толығырақ тарқататын боламын. Армағайын, бұл баспасөзге шолу. Павлодарда тұрғын үйлердегі лифтлердің 73%-ы тозған. Бұл Егемен Қазақстанда жарияланған жаңалықтың тақырыбы. Қалалық тұрғын үй инспекциясы өкілдерінің мәліметінше, облыс орталығындағы көп қабатты тұрғын үйлерде 1463 лифт орнатылған. Көбі ескі, тозығы жеткен. Жедел сатылар кондоминиумның елігінде болғандықтан оларды жаңарту бойынша шешімді тұрғындардың өздері қабылдайды. Ал өңірлерді дамыту 2020 бағдарламасы аясында бұл жұмыстарға 50 миллион теңге бөлінбек. Бұл қаражатқа келесі жылы 1 май көшесі 284-ші үйде 3 лифтін ауыстыруға 29 миллион теңге. Шөкен көшесіндегі 1 лифтіге 9,11 миллион теңге. Назарбаев даңғылы 81-89-да 7 жедел сатыны жаңартуға 6,14 миллион теңге қарастырылуда. Ал пәтер иелері мемлекеттік бағдарлама аясында жедел сатыны жаңартуға қарастырылған қаржыны қайтаруға міндетті. Яғни жергілікті әкімдік тұрғындарға пайсыз қаржы береді. Ешқандай үстемақы қосылмайды. Тек пәтер иелері белгіленген ақшаны уақытылы төлеп қайтаруға қажет. Төлем көлемі лифті орнату ісіне жауапты серіктестік пен пәтер иелері арасындағы келісім шартқа байланысты белгіленеді. Бұл келісім шарт 25 жылға дейінгі мерзімге жасалуы мүмкін. Сонымен қатар пәтердің аумағы да ескеріледі. Бір жедел сатыны орнату үшін шамамен 9 миллион теңге керек. Сонда ай сайынғы төлем 1800-2500 теңгені құрайды. Бұл сома коммуналдық қызметтер түбіртегінде де көрсетілетін болады. Қытайдың Вэньчан ғарыштық ұшу орталығы Чанчжэн 5 зымыран тасығышын ұшырды. Оны Қытайдың Ай-Марс бағдарламасында қолдану жоспарланған. Мұны Түркістан газетінен оқыдым. Зымыран жергілікті уақыт бойынша сағат 20:46-да Чанчжэн 20 жер серігімен ұшырылды. Ол үлкен орбитада жұмыс істейді және жергілікті сарапшылардың пікірінше бұл ғарыш кемесі алдағы 5-15 жылда телекоммуникация саласының барлық бағыттарында қолданылады. Чанчжэн 5 Қытайдағы зымырандар жаңа буынының ең қуатты зымыран тасығышы саналады. Оның биіктігі 57 метр, диаметрі 5 метр, бастапқы салмағы 870 тонна. Зымыран жер орбитасына 25 тонна, ал геостационарлық орбитаға 14 тонна жүк тасымалдай алады. Оған отын ретінде сұйық оттегі мен сұйық сутегі қолданылады. Зымыран Қытайдың ғарышты қашықтықтан зерттеуде және басқарылатын ұшу бағдарламасында маңызды рөл атқарады.
Головкин мен Канело арасында өтетін үшінші жекпе-жектің уақыты белгілі болды. Бұл ақпар енді айқында шыққан екен. Атап өтейік, бұған дейін Альварес Головкин мен жекпе-жек өткізуге қызықпайтынын айтқан болатын. Алайда Matchroom Boxing промоутері және Дазн платформасының жетекшісі Эдди Хирн Геннадий Головкин мен Сауль Альварестің үшінші жекпе-жегі 2020 жылы өтетінін айтты. Хиринның сөзінші трилогия 2020 жылдың қыркүйегінде өтуі керек. Оның алдында, яғни наурызда, Головкин IBF нұсқасы бойынша чемпиондық белбеу үшін поляк Камиль Шерементамен бақсын асады. Одан соң рингке мамыр айында Канело шығады. Мексикалықпен жекпе-жекке орта салмақтағы екі әлем чемпионының біреуі шығады деген болжам бар. Олар Каллум Смит пен Билли Джо Сандерс. Бұған дейін Альварес Головкин мен жекпе-жектерді өткізуге құлықсыз екен айтқан болатын. Алайда ол, егер қаржылық жағынан жақсы ұсыныс болса, кездесуден бас тартпайтынын да айтты. Менің айтпағым бүгін осымен тәмәм. Сіздермен болған Төреғожа Қорған. Ақпаратыңызға рахмет. Жалғастырамыз. Тбилисиде қазақтың ұлттық тағамдарын ұсынатын мейрамхана ашылды. Грузияда тұратын Қазақстан азаматтары бұл жаңалықты қуана қабылдап, әлеуметтік жерлерде бөлісіп жатыр. Олар бұл мекен жырақта жүрген жерлестер бас қосатын орынға айналды деп жазуда. Қазақ мейрамханасына Грузиядағы тілшіміз барып, ұлттық тағамдардың дәмін татты. Тбилисиде көптеген ұлт пен дін өкілдері тұрады. Отанынан алыста болғандықтан ұлттық тағамдардың дәмін сағынатыны түсінікті. Қалада италиялық, украиналық және өзбек дәмханалары бар. Ал жақында қазақ мейрамханасы да ашылды. Айта кетер бір жайт, онда аспазшы болып грузин әйелі жұмыс істейді. Я работала в разных кухнях, украинской, ливанской, грузинской. Түрлі дамханаларда істедім, ливандық, украиналық, грузиялық. Қазақ мейрамханасы ашылатынын естіп, осында жұмысқа орналасуға келдім. Жаңа тағамдарды танып білудің адамын, осында мені қазақ аспазшы үйретті. Бұл грузия тағамдарынан ерекше, қой мен жылқы еті, жалпы көп мөлшерде ет пен пияз салаты маған ұнайды. Мейрамхананы Қазақстаннан келген 3 жас адам ашты. Ұлттық тағамдарының дәмін сағынатындықтан осындай қадамға барғанын айтады. Грузияда кездеспейтін өнімді, мысалы жылқы етін отанынан әкеледі. Казахскую кухню здесь открыли в первую очередь для наших соотечественников, для наших казахов, живущих в Грузии. Бұл дәмхананы ең алдымен Грузияда тұратын қазақтар үшін аштық. Олардан басқа жаңа тағамдарға қызыққан жергілікті тұрғындар көптеп келеді. Оларға қазақша ет пен бауырсақтар өте ұнайды. Мантыны өздерінің ұлттық тағамы хинкалимен салыстырады. Ашылғанына екі ағай өтсе де мейрамхана табысты жұмыс деп келеді. Ал тәуелсіздік күнінде бұл жерде отандастарымыз бас қосты. Тбилисиде тұратын қазақтардың WhatsApp-та өз тобы бар. Осылай жаңа мейрамхана ашылғанын білдік. Тәуелсіздік күнінде осында кездесуді шештік. Адам көп болды, барлығы балаларын ертіп келді. Осылай мейрамды атап өттік. Болашақта да осында жиналып өзара араласамыз деп ұйғардық. Мейрамхана әкімшілігі ұмытылып кеткен тағамдарды қайта жаңғыртып, өзіндік ас мәзірін кеңейтуді көздеп отыр. Бірлік Берікұлы, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Польшадағы белгілі Закопаны туристік аймағында биыл отшашу болмайды. Жергілікті билік тұрғындар мен қонақтарға пиротехникалық заттарды қолдануға тыйым салды. Осылайша жарылғыш заттардан болатын қайғылы жағдайларды азайту көзделуде. Ал халық не дейді? Тілшіміз тілдесіп қайтты. Закопаны туристері биылғы жаңа жылды мерекелік отшашусыз қарсы алады. Бұл жергілікті депутаттардың шешімі. Тыйым бір күнге емес, бір жылға бірақ салынды. От шашудан адамдар жиі зардап шегеді. Әсіресе балалар. Әрине, бұл қызық, бірақ көңіл көтерудің басқа түрінде табуға болады. Жергілікті бақ хабарлағанда жаңа талапқа 16 депутаттың 13-ші дауыс берген. Олардың айтуынша, әдетте от шашуды ішімдік ішкен адамдар қолданады. Демек, бұл өздеріне ғана емес, қоршаған ортаға да қауіпті. Меніңше от шашулар керек. Бізді керемет әсерден айырып жатыр. Әрине, біз айналамыздағы жануарлар үшін алаңдаймыз. Дегенмен, бұл мәселені басқаша шешу керек сияқты. Айта кетерлігі, мерекелік от шашуларды тек қоғамдық орындарда жағуға тыйым салынды. Мерей Мұратханқызы, Алексей Радионов, Хабар 24, Польша.
Ақштың Мэриленд штатында шағын ұшақ апатқа ұшырап, бір адам мерт болды. Қаза тапқан әуе кемесінің ұшқышы болып шықты. Белгілі болғандай, жеңіл моторлы ұшақ үй жанындағы бастырмаға құлап өртеніп кеткен. Салдарынан бір жеңіл көлік жанып кетті. Әзірге бортта қанша адамның болғаны және ұшақтың не себепті құлағаны белгісіз. Осыған байланысты полиция қызметкерлері тергеу амалдарын жүргізіп жатыр. Дәл осы Ақштың Техас штатында атыс болып, екі адам қаза тапты. Тағы бір азамат оқ жарақатын алды. Оқ соққыға христиандар шіркеуінде болған. Алдын ала мәлімет бойынша қаскөйдің өзі де сол маңда өлі күйінде табылған. Әзірге оның кім екені және бұл қадамға не үшін барғаны анықталған жоқ. Белгілісі қаруланған азамат ғибадатханаға кіріп, ішіндегі адамдарға оқ жаудырған. Қазір осы іске байланысты полиция қызметкерлері жұмыс істеп жатыр. Испанияның жағалау күзеті Атлант мұхитында 52 заңсыз мигрантты құтқарды. Олардың арасында балалар да бар. Қазір босқындардың барлығы Гран-Канария аралындағы Аргентин портына жеткізді. Айта кетейік, жыл сайын Африка мен таяу шығыс елдерінен шыққан мыңдаған босқын теңіз арқылы Еуропаға жетуге тырысады. Испания ішкі істер министрлігінің мәлімдеуінше, биылдың өзінде теңіз арқылы ел аумағына 25 мыңдай азамат заңсыз өтпек болыпты. Ал соңғы бірнеше апта ішінде 100-ден аса қайық құтқарылған көрінеді. Шетел баспасөз беттерінде жарық көрген ақпараттардың тағы бір топтамасы назарларыңызға ұсынамыз, арна қосулы болсын. Т-журнал онлайн басылымы соңғы 10 жылда ғылымның қарыштап дамып кеткенін жазыпты. Мұның ішінде күннен қуат алатын батарея, Хиггс бозонды және обыр ауруын емдеу ісіндегі ілгерілеушілікті айтуға болады. Ғылым саласында еңбек етіп жүрген мамандармен сұхбаттасқан тілші 2010 жылдан кейін ашылған жаңалықтың адам өміріне қалай әсер ететінін сұрастырыпты. Экологияға зиянсыз қуат көзі күннен қуат алатын батарея жасалатын пиравскитті материал тізімнің бас. Бұл жұмыс жаңартылатын және экологиялық таза қуат көздерін біртіндеп дамытатын әлемдік энергетиканы жаһандық деңгейде қайта құрумен астасып жатыр. Еуропаның кейбір елінде жаңартылған қуат көзінен алынатын электр энергиясының үлесі кейбір күндері 50%-ке жетеді, деп жазады T-Journal. 2012 жылы Хиггс, ал 2015 жылы гравитациялық толқындардың ашылуы ғылым әлеміне тың серпіліс әкелді. Бұл жаңалықты ғалымдар көп күтті. Ал қатерлі ісіктің биологиясын анықтаған ғалымдардың еңбегі бет бұрысқа бергісіз. Егер ауқымды деңгейде қарасақ, ғаламтордың кеңінен таралуының да әсері зор. Әйтпесе дамудың ұзаққа созылуы ғажап емес. Бір технология арқылы екіншісі дамып, ғылымда ілгерілеп келеді, деп жазады T-Journal тілшісі. Жаңа жылдан бастап Калифорния тұрғындарына сәлемдемелерді жүргізушісі жоқ көліктер жеткізеді. Штат билігінің осындай техниканы пошта қызметінде пайдалануға рұқсат бергені туралы ақпарат Калифорниядағы көлік құралдары департаментінің сайтында жарияланыпты. Компаниялар 2020 жылдың қаңтарының ортасынан бастап олардың жұмысына лицензия алады, деп жазады Verge журналы. Бұл түрлі тауарлар мен сәлемдемелерді таситын компаниялар үшін жақсы жаңалық. Калифорния автономды автокөлік көліктерді сынау үшін өте қолайлы мекен. Сондықтан штат ережелеріне енгізілген өзгерістерді стартаптар мұқият қадағалайды, деп жазады автор. Жүргізушісі жоқ көлікті сынау лицензиясы 65 компанияға беріліп, техниканың қаншалықты қауіпсіз екені тексерілмек. Бірнеше штат осындай көліктерді тауар жеткізу ісінде бұрыннан пайдаланып келеді. Мысалы, Хьюстонда Нуро компаниясы осындай техникамен пицца жеткізу ісін жолға қойған. Мешкей деген жақсат емес. Таймс басылымы мереке кезінде адамдардың шектен тыс тамақтанатыны туралы жазыпты. Дегенмен осындай қуанышты күндері барынша тамақты тартынып жеп, денсаулығын күткен абзал. Өйткені бұл адамның өзіне ғана емес, күллі әлемге де пайдалы екен. Ғалымдардың зерттеуіне сүйенсек, семіздіктің қоршаған ортаға да зияны шаш етектен. Бұл туралы Obesity журналында жарияланған ғылыми мақалада кеңінен айтылады. Мысалы, артық салмағы бар әрбір адам жылына 1 тоннадан астам көмір
көмір қышқыл газын бөліп шығарады екен. Бұл трансатлантикалық шу кезіндегі шығындылармен бірдей деп жазады Таймс. Жер шарындағы семіздікке шалдыққан 600 миллион адам тамақты шектен тыс ішіп жейді. Олардан бөлінетін көміртегі қалдығы Біріккен Корольдіктегі көміртегі көлемімен бірдей. Метаболизмі күшейген бұл жандар бөліп шығаратын көмір қышқыл газының көлемі Швецияның бір жылдық шығындысымен тең деп жазады автор. Ірі денелі жолаушыны тасу үшін ұшақ пен автокөлікке де оңай тимейді екен. Салмақ ауырлаған соң жанармайдың да шығыны көбейеді. Бірақ ғалымдар артық салмақтан арыла алмай жүргендер осы деректі жүрегіне ауыр қабылдамасын деп зет ілтипатын білдіріпті. Жылды қорытындылаған адамның келер жылға жоспарын қалай құрғаны дұрыс. Бұл күрделі сұрақтың жауабын Нью-Йорк Таймс басылымының тілшісі Гарри Гиннестің мақаласынан табасыздар. Автор жаңа жылдық жоспарды кейінге қалдырмай, қазірден жүзеге асыра беру керек деген пікірде. Өйткені қаңтардың қалай өткенін сезбеген жандар ақпан айы тақалғанда діттеген мақсатының орындалмағанын аңғарады. Сосын қынжылады. Сондықтан өзіңізге дұрыс уәде беруді үйренген дұрыс дейді. Автор. Мысалы, арықтау керек, кітап жазамын деп басталатын қарапайым жоспарлар бар. Сонымен қатар наурыз айына дейін 40 келеге арықтаймын. Немесе, Пулитцер сыйлығын аламын деген қиын жоспарлар бар. Бұлардың бірі бұлыңғыр болса, енді бірінің орындалуы оңай емес дейді Нью-Йорк Таймс тілшісі. Нақты жоспар құру бар да, оны орындау бар. Бірақ бұл да оңай емес. Бұл ретте көтере алмайтын шоқпарды беліңізге байлап, тыраштанудың керегі жоқ. Мақсатыңызды шағын міндеттерге бөліп, біртіндеп орындауға ұмтылыңыз. Омабель Қазақстандағы нөмір бірінші тері бренді. Өз тұтынушыларын 8 жылдан бері қуантып келеді. Терілер Греция, Италия, Канада елдерінен жеткізіліп, Омабейлдің жеке цехында тігіледі. Үздік сапа, тиімді баға. Дүкеннің барлық өнімдеріне 1 жылдық кепілдік беріледі. Және де әр тауарды 1 жылға дейін пайызсыз бөліп төлеуге керемет жағдай жасалған. Акция. Қара күзен ішігін сатып алушыларға 55 000 теңге сомасына сертификат сыйлыққа беріледі. Остеохондроз, артрит, артроз, остеоартроз. Қыян буын мен ғұмыртқа ауруларын мұтыңыз. Норвегиялық Хандра Протектор ревматол сізге қозғалыс қуанышын сыйлайды. Ревматол ауруды басып, қабынуды жояды. Буын сұйықтығы мен шеміршектінен қалпына келтіреді. Ревматол күтуді ұнатпайды. Ол бірден әрекет етеді. Junior Eurovision славян базары. Бұл қазақстандықтар бағындырған көп байқаудың басы ғана. Димаш Құдайберген, Ержан Максим, Әділхан Макиндер қазақтың үнін әлемге танытты. Музыкада тіл жоқ, ал жүрекке жеткен әуен көңілді елітер хақ. Өтіп бара жатқан жыл тағығандай мәдени жаңалықтармен айшықты. Мерей Мұратханқызы тарқатады. Мәдениет адамзаттың айнасы, еліміздің жаһандағы беделі мәдениетіміздің кемелдігімен айшықталады. Дала сазы мен бабалардан қалған табиғат үйлесім тапқан қазақтың болмысы қашанда дараланып тұрады. Сондықтан да әлем халқы Димаштың үніне тамсанады, онымен бірге қазақша ән салады. Биыл Димаш Құдайберген әлемнің үздік әншілерінің үштігіне енді. Жастарын таяуда ғана Нью-Йорктегі Барклаус аренада жеке концертін өткізді. Бейонсе, Мадонна, Рианна, Пол Маккартни сынды әлемдік жұлдыздар өнер көрсеткен киелі сахнада ұсынылған бірегей шоуды 54 мемлекет пен ақыштың 41 штатынан келген жанкүйерлер тамашалады. Еліміздің мақтанышы домбыра үнін күмбірлетіп, ұлттық музыканы әуелетті.
арманым орындалған күн. Американ төрінде лықтылы стадионда домбыраның құлағында ойнап, қазақша әндерімді бүкіл Америка жұртшылығымен, шетелден келген тыңдармандарымен дайды дауымды орындап берсем деп армандаған болатын. Қазір сол бала кезден бері армандаған арманым орындалды. Junior Eurovision байқауында екінші орын алып, көрермен көзайымына айналған Ержан Максим. Ол бұл байқауда қазақтың ғана емес, күллі түркі жұртының намысын қорғады. Арманыңнан қалма деп ән салған өреннің өнері көпшілікке шабыт бергені хақ. Расында да арманның мақсатқа айналып, еңбекпен сабақтасуы нәтиже береді. I was really in love with his. Ержанның нөмірі шынымен де таңдай қақтырды. Бастапқыда мен ол әнге назар аудармағам. Бірақ тыңдай келе өзімді Дисней ертегілерінде жүргендей сезіндім. Бәріміз бірігіп оның әуенін орындағанымыз әлі есімде. Бишілер болсын, жалпы қойылым болсын, байқаудың көрігін қыздырып тұрған анық. Қос жұлдыздың жарқыраған сәтін көпшілік хабар арнасынан тамашалады. Агенттік мәдениет және спорт министрлігімен бірге жас дарындарды әр қашан қолдап келеді. Айтпақшы, биыл ведомство басшысы болып Ақтоты Райымқұлова тағайындалды. Жыл көлемінде салада тыңбай еңбек еткендер мәдениет саласының үздігі сахнагер дарын сынды марапатқа ие болды. Қазақтың төл өнері айтыста халық жанын жұбата береді. Биыл республикалық қалтын домбыра ақындар айтысында Рүстем Қайыртайұлының бағы жанды. Тарихтан сыр шертетін Томирис фильмінде ұмытуға болмас. Бұл биылғы жетістіктер. Ал келесі жылы Түрксой шеңберінде Абайдың 175 жылдығы тойланатын болады. Айтпақшы, мемлекет басшысының тапсырысымен мәдениет саласы қызметкерлерінің жалақысы 35-50%-ке көтеріледі. Мерей Мұратханқызы, Ерзат Зайытхан, Хабар 24. Мендегі ақпараттар Легосымен тәмәм. Келесі жаңалықтар топтамасымен әріптестерім таныстырады. Аман болыңыздар.